Кең жылы әрі жарық тамыздың соңында Ғабит Мүсірепов ауданына қарасты Новоишимская селосында 50 пәтерлі үй қолданысқа тапсырылды. Баспананың құрылысы 2019 жылдың шілдесінде Нұрлы жер бағдарламасының аясында бастау алған болатын. Нысанның жалпы аумағы 4200 шаршы метрді құрайды. Тұрғын үйдің құрылысына 481 миллион теңге көлеміндегі қаражат облыстық және республикалық қазынадан бөлініпті. Пәтер кілттері негізінен кезекте тұрған көппалалы аналар мен аз қамтылған отбасыларға табысталады. В данном доме будет 17 однокомнатных квартир. Нысанда 1 бөлмелі 17, 2 бөлмелі 19 және 3 бөлмелі 14 пәтер бар. Үйлердің аумағы 35-тен 65 шаршы метрге дейін жетеді. Баспанадағы жұмыс аяқталды. Ауланы абаттандыру ісі де мәресіне жетуге жақын. Енді тек асфальт төсеп, бейнекамералар мен домофондарды орнатуға қалды.